Kadır tününde yüge qaytıp kele jatıp qaytıs bolğan balanın isi hala ayaqtalğan joq. Qayğı keşip, qan jutqan ata-ana istin mänjayın tolıq qarastırılmay otır dey. Al Rıskulov tañğalının boyunda jol jiyegindegi jük kölügine soğulğan jürgüzüşi qazır qayda. Adam ölümü bolğan istin aq qarası nege ajıratılmay otır. Әріптесім Мадина Оқас баяндайды. Справедливость керек, жаңғыз ұлым қинақты баба, үлкен кісі боп, жақсы оқитын бәрі. 18-ге толғанына 2 апта болған Расул мешіттен үйіне қайтпақ ниетпен такси шақырады. Түн жарымында бейтаныс екі жігітпен бір көлікте кетіп бара жатып, ол әлеуметтік желіде тікелей эфирге шығып та үлгерген. Қазір қолда бар санаулы деректің бірі осы. Бенеде Расул отырған көліктің жол ортасымен кетіп бара жатқанын анық байқауға болады. Ал жиекте тоқтап тұрған жүк көлігіне барып соғылғандарын рөлде болған жігіт те, оның досы да ұйықтап кетіппіз деп түсіндірген. Екі ана шофер мен жолдас бәрі аман. Сыртты да қол немесе бір сарапина да жоқ, түк те жоқ. А мен оғымды артында безопасно отырған жерде бетінде де басы бәрі жалаған, денесі бәрі көгерген. Апат тіркелген уақыттан бір сағат өткенде Расул қайтыс болады. Сот медициналық сараптамаға сүйенсек, жігіттің миына қан құйылған. Бірақ одан бөлек ескерер тағы бір жайт бар. Азаматтың денесінде көгерген жері болды дейді адвокат. Ал жоғарыда айтқан Расулдың соңғы тікелей эфирінде оның екі жүргізушімен сөзге келіп қалғаны да таспаланған. Сондықтан ата-анасы апат алдында балалардың өзара төбелесуі де мүмкін деп отыр. Бұл әзірге тек болжам ғана. Әкешісі келген. Кешім сұрады, кешімін, бауыдарын кешімінші, кешімінші деп. Со айтады, ана затыраттарын бәріне біз мойнына ой көмекті сектеп нетті. Мен мәтім жоқ дедім, керек жоқ дедім. Өзім омды, өзім нетемді қоям, нетемді, нетемді істейім деп. Іс әлі де жүріп жатыр, бірақ көп дерек назардан тыс қалып қойды дейді қорғаушының өзі. Аталған іспен таныстым. Адвокат ретінде бұл іс менің ойымша ауыр қылмысқа жатады. Өткені қайтыс болған баланың денесінде көбінесе көгерген жерлері бар. Біз қазір толық сараптамаларды жүргізуін талап етеміз. Заңгер тиісті бейне тіркеулерді де ала алмай отырғанын айтады. Құзырлы органдардың бұған дейін берген түсініктеріне сүйенсек, автокөлік шетелдік нөмірмен тіркелген. Сондықтан оны сергек бейне камерасы арқылы бақылау мүмкін емес. Аталмыш дерек сот алды бұрынғай реестрінде Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші тармағы бойынша тіркеліп, қазіргі таңда анықтау басқармасының қызметкерлері қылмыстық іс аясында бірқатар сараптамалық зерттеулер тағайындалды. Осы сараптамалық зерттеулердің нәтижелері өндіріске келгеннен кейін Қылмыстық іс жүргізу кодексінің 190-шы бабына сәйкес іс материалдары сотқа жөнелтілетін болады. Істің аражігі ажыратылмады деуге әлі ерте, өйткені бұған дейін екі сот отырыс өткен. Алда әлі бірнеше тыңдалым бар. Қалай болғанда да адам өлімі болған жерде әділдік салтанат құрсын дейді ата-ана тілегі. Мадина Оқас, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.